оны содан кейін енді видео қосқанда айтпаңызшы оны. Содан кейін мынаны өтіп алайық та кішігірім. Бөлінгісі келіп жүр осы ғой. Так, кеше өткенді қысқаша айтып кетейік, Нұрат. Кеше не істедік? Давайте create-тан бастайық. Create формны мысалы не өзгерттік біз? Use navigate деген функция React роутердан ада use navigate деген функцияны тартып алдық та. Соны шақырғанда не болды? О бізге басқа функция берді. Мына use navigate именно функция қайтарады екен түсіндік кеше. Көрсеттік қой. Use navigate деген функция басқа функция қайтарады мен. Ол функциямен қайта жазып алам. Любой бір жерге жазасыңдар болады. Мен navigate деп жазып алдым мен. Navigate деген функция арқылы не істеуге болады, қараңдар. Бір жерге апаруға болады, иә? Типа, бір жерде тұрып, басқа URL-ға итеріп жіберуге болады. Вот түсінді ғой, иә? Просто нам жазсаңдар болады, мына жақты вообще жазбайша былай. Просто бір жерге итеріп жіберу керек болса. Бірақ біз итеріп жіберіп, басқа URL-ға жіберіп, еще бір какой-то бір хабармен жібереміз, иә, бір какой-то месседжмен жібереміз. Сонсыз ба? Олай істеу үшін сендер не ашасыңдар? Фигурный скобка ашып жабу керек обязательно. Ішіне обязательно state деп жазу керек. Ол ана бір URL-дан басқа URL-ға беретін бір хабар, какой-то бір месседж беруге болады сөйтіп. Ол андай set state емес деп айттым, иә? Set state емес, ол вообще басқа нәрсе, set state. Но тек осы navigate арқылы бір моментке ғана берілетін бір хабар ғой. Ана жақ қабылдайды да, мына goods-қа барса, мына goods-қа барса. Goods-қа баратын компонентін state-тің ішіндегі мына объектті қабылдайды. Не үшін қабылдайды? Ішінен месседж пен нені көрсету үшін, иә, тек қана. Осындай сотка сақталды деген секілді. Xiaomi Xiaomi iPhone бар нәрсе сақталды деп айту үшін ғана. Түсінесіздер ма? Тек бір URL-ға басқа URL-ға жіберу үшін ғана бір хабар. Басқа потом өшіп қалады ол сақталмайды, потом өшіп қалады. Потом басқа URL-ға кетіп қалсаңдар уже өшіп қалады, короче. Түсінді ма? Мына түсінді ма? Navigator тек былай емес, slash goods емес, тек еще былай істеуге болады, народ. Оның нелері көп, возможностьтары. Navigate 0 десең, қазіргі тұрған URL-ға қайтадан кіреді, демек рефреш болады, как будто обновление болады страничке. Браузермен бүйтіп, браузерге барып бүйтіп, не болғандай болсыңдар, бүйтіп, обновить еткен секілді болсыңдар да бүйтіп. Сосын қазір тұрған жеріңе барады. Минус бір десеңдер, сен мына жерге, мына тұрған жеріңе қай жерден келдің, соған артқа барады. Оны мынаған басқан секілді, мынаған басқан секілді. Мына стрелка бар ғой үстінде. Соған басқан секілді ғой, типа минус бір дейді. Сосын минус екі десеңдер, екі страничка назад барады. Минус үш десеңдер, сол. Навигейтің приколдары көп. Либо сен стринг жазасың какой-то былай, иә, бір жерге бар деп. Либо 0 десең өзің тұрған жеріңе қайтадан келеді, рефреш болады, обновление. Либо минус 1 десең артқа бір страничка артқа барады, сен келген жеріңе барады. И тогда. Түсінді ма? Навигейт түсінді. Мына стейтті жібергенде біз қалай алдық оны? Стейттің ішінде объект тұр, объекттің ішінде месседж бар бір сөзбен и тайтл бар бір сөзбен, дұрыс па? Стейттің ішінде месседж бар и тайтл бар. Оны қалай алдық? Қай жылын қабылдайсыңдар? Goods-тан қабылдайсыңдар. Goods деген бізде ол goods деген не компонент емі? Оны қабылдау үшін не істеу керек? Use location деген нені қолдану керек? Тоже сол библиотекадан. Use location тоже мына use navigate бәрібір библиотекадан. Use location саған не қайтарушы еді? Location бір объект қайтарады. Мына уже функция емес, объект қайтарады. Location деген бізде объект. Use navigate функция қайтарса, use location объект қайтарады. Кеше көрсеттім ғой, ішінде не бар? Тұрған путь бар. Осы бутика келгенде бір хабар келді ма, келген жоқ па, стейт бар дейді. Мына ішінде стейтті алдық, біз бүйтіп алдық, айттық, иә. Локейшн ішінде стейт деген вообще объект бар болса, онда нотификейшн көрсетесің, үстінен анда не шығады, иә, сообщение. Естеріңде ма? Иә? Use effect не істейді? Use effect арқылы кез келген бір функцияны шақыруға болады, бір нәрсе істеуге болады, в общем, бір операция істеуге болады. Оны ол үшін не істейсің? Ішіне бір функция бересің. Бірінші параметр функция, екінші параметр немене? Бір массив болуы мүмкін, иә? Массивті пустой берсең, ол мына функцияны қашан шақырады? Компонент құрғанда бір-ақ рет шақырады, естеріңде ма? Вообще массив бермесең, ол көп шақыру керек, неге бізде үйтіп істемей тұр, түсінбеймін. Өздеріңде тексеріп көресіңдер ғой. Ештеңке бермесең, ол шақыра беруі мүмкін. Сондай нәрсе. Либо мынаның ішіне бір не бересің, оны қазір бүгін көреміз. Мынаның ішіне бір мән берсең, например, там, не берсек болады? Какой-то бір айнымалы ма, бір какой-то объект па бір нәрсе берсең, сол айнымалы өзгергенде ғана шақырып отырады мына функция. Сол айнымалы қарап отырады, айнымалы ғана бір нәрсе өзгерсе ішінде, сол кезде шақырып отырады. Оны қазір көрсетемін, осы екінші видеода көрсетемін. Сол location деген қазіргі тұрған орның информациясы, қай жерде тұрсын, бір хабар бар ма, ішінде келді ма, state келді ма, айтады. Navigate түсінікті. Use loader data оны алдында түсіріп кеткен. Компания құрған кезде бір loader шақырып отыр. Loader-ды басынан народ бір нені
данныйды алып салу үшін қолдансаңдар болады. API-дан бір мәліметтер алып келіп, компоненттің ішіне сақтау үшін loader қолдансаңдар болады. Loader-ның орнына use effect-ті қолдана берсеңдер болады. Иә? То есть өздерің білесіңдер қалай удобно. Use effect қолданғанда бір пример көрсетемін қай жерде? Edit-та ма? Міне use effect-пен алып келдік, иә, бір мәліметті қалай алып келдік? Бір функция құрдың да, оны сразу шақырдың. Ол функция не істеді? Запрос жасса деп бір нені алып келді. Бір товарды алып келді істеріне ма? Бір товарды алып келді. Get one good деген менде API-да жататын нәрсе. Мына бір. API-да жатыр get one good, оны істейді. Бір товарды алып келеді просто. По ID-шке товар тартып келеді істеріне ма? Edit-та соны істедік. Edit-та басын істедік. Болды, басқа ештеңе жоқпыз. Сол navigate-ті қолдандық тоже. И все вроде. Вот use effect-пен осай қолдансаңдар болады. Демек, мына жерде неге былай істедік, ішінде неге функция құрдық? Мына функцияның ішінде тағы бір функция құрдық неге? Өйткені use effect-тің ішінде былай жазуға болмайды екен. Avoid депші, напрямую. Бүйтіп жазуға болмайды. Сол үшін біз оны функциямен қоршадық, функциямен қаптадық та, сол функцияны шақыра салдық. Иә? Өйткені олай не позволяется бүйтіп. Use effect-тің ішінде бір нәрсені күтуге болмайды екен, сол үшін істедік. Болды мына жерде примерно не болып еді тағы. Еще индекстан мынандай тема істедік, оны енді түсіну чуть-чуть ауыр болып жатыр сендерге. Бұрында біз мынаны шақыра салушы едік қой, былайша, естеріңде ма? Loader деп былай шақыра салушы едік, бұрында. Функцияның атын бере салушы едік, бұрында солай. Қазір неге бүйтіп істеп жатырмыз? Типа, мына функцияның орнына басқа функция беріп жатырмыз да, стрелочный функция. Мына функцияның орнына стрелочный функция беріп қойдық. Неге? Осы функцияға сразу объект қабылдаймыз да, ішінде парамс деген бар объекті. Мынаған тек ID-ін беру үшін. Смысл мынандай да, тағы бір қысқа түсіндіріп көрейін. Сен бүйткенде бұрында, қараңдар. Сен бүйтіп жазғанда бұрында не болушы еді? Loader-ға қай функцияны көрсетесің, сол функцияға мынандай объект барады, естеріңде ма? Мынандай объект барады. Объект, ішінде парамс бар. Парамстың ішінде бар. Жаңағы біз берген good ID тең бір какой-то ID-ға тең. Осындай зат келеді. Сен қай функцияны көрсетесің, loader деп осы функцияны көрсетең, сол функцияға саған мынандай не барады, объект барады. Сол үшін сен мына объектті қабылдау керексің, оның ішіне парамсқа кіру керексің, оның ішіне good ID-ға кіріп тек солай аласың. Сөйтетінбіз біз бұрында, ана видеодан қарасыңдар, екі видео назад, 9-ші видеода сол кезде. Енді біз не істегіміз келіп жатыр? Назадты. Былай істегенде сонда не болады, не өзгеріс болады? Мына затты біз заранее мына жерде қабылдап аламыз да, көріндер ма? Бізге мына объект келеді ғой. Объектің ішінен сразу парамсты алып аламыз да, и мына функцияға уже тек ID-ді береміз да, напрямую сразу. Сол үшін істеп жатырмыз. Түсінесіңдер ма? Біз енді loader-ға қай функцияны көрсетіп жатырмыз? Мына функцияны көрсетіп жатырмыз ғой. Демек осы функцияға келеді ғой мына парамс, мына объект келеді. Сол объектің ішінен сразу парамстары алып аламыз да. Мына парамс деген сендер шатастырып жатса, бүйтсеңдер болады, object десеңдер болады да. И мынаның ішіне object.params.goodid деп былай алуға болады, естеріңде ма? Либо сразу объектті бүйтіп қабылдап алсаңдар, демек неме? Объектің ішінен парамсты аламыз да, мына объектті аламыз да, соны ғана қабылдаймыз мына жерге, парамс арқылы. Естеріңде ма ана? Title контентпен көрсетіп едің ғой. Props-ты сөйтіп қабылдаушы едік қой, сол тема ғой. Сразу объектің ішінен парамсты алып аламыз да, соның ішінен сразу good ID-ді бере саламыз. Осылай істеген дұрыс екен. Кем ана жақта params.goodid деп отырғанша, не деші? Мына функцияда біз бұрынғыдай жасағандай. Params.goodid деп отырмыз. Ана бұрынғы видеоны қарай салыңдар, иә. Все түсінікті деп ойлаймын примерно. Сұрақтарың болса сұраңдар, мына жерде не бар, не жоқ. И рокалар дұрыс жазуды көрсеттік, иә. Goods create болу керек, goods бір ID edit болу керек. Просто goods болса тізімі кетеді, goods ID болса бір товарды көрсету деген тема, и солай. Осылай жазған дұрыс екен. Сұрақ жоқ па? Бар ма? Жоқ, иә. Енді біз давайте былай істейік енді. Менде мына жерде DBG соңға бір нәрсе қосып қойдым, қараңдар. Менде goods болып еді ғой. Goods бар ғой, иә? Goods-на несін жаба салайыншы, goods жаба салайыншы. Goods-тың қасына еще категория деген қосып қойдым. Как будто екінші таблица. Как будто екі таблица бар менде. Goods бар, мына жауып қойдым мынау, по идее, созылсам бүйтіп созылуға болады. Goods бар, мынаны азайтсаңшы бәрін мына сөйтіп. Мен неге мынаның бәрін көрсетіп жатырмын народ? Кішігірім немен уже проект бастау керек болғаннан кейін дұрыстап тыңдаңдар, иә. Goods деген считай бір таблица, категория деген басқа таблица. Категория ішінде тоже массив, массивтің ішінде категорияның чисто ID-лары мен аттары. Тағы нәрсе берсек болады, бірақ енді ең минимальный ID обязательно ғой.
и аты категорияның аты там спорт политика бір нәрсе и мынаны қосқаннан кейін спорт политика мюзик деп қосқаннан кейін айдиларды не істедім дейдар сд 54 дегендер не істедім айдиларды гудсқа былай қосып қойдым каждый товарға еще категория айди қосып қойдым дейді сосын ма типа қай категорияға қатысты мына Xiaomi ну не в тему бірақ бәрі сотка ғой ладно Xiaomi қай категорияға қатысты 54 rt ға демек мына политикаға қатысты енді ұрып жатырмын да енді басқа хотя даже не деп жазу керек еді мобильный телефон и компьютер оны өздерің басыңдар ғой сөйтіп короче каждый товарға категория айди қосып қойдым түсінікті ма міне ясы ясы түсінікті ғой иә кішігірім таблицалардың имитациясы отыр екі таблица бір бірімен связка one too many связка мына жерде көрдіңдер ма бір категория көп товар кіреді ясы ясы енді көрсеткенде не істейміз мына кстати бәрін давайте нетейін терминалмен ашайық бізде мында не бар мында не жоқ иә кстати но json жоқ иә json қалай json қоюшы едік npm install қайта қайта каждый компьютерге қондыра беремін қондыра беремін роутер деген вроде болды мында иә роутер болды и на всякий случай не қоя салу керек еді не бар мына жерде бустрап бар ма бустрап жоқ иә реакт роутер бар ма бар иә реакт роутер бар бустрапты қондыра салайық так не қайда бустрап қоямын дедің ба npm install тоже керек болып қалды бустрап бәрі жерде бола берсінші кстати сендер по минималке бустраппен ба бір нәрсемен жасасаңдар болады но мен секілді страшно болмау керек сендер кішігірім вид болу керек та таблицамен ба там хотя бере ма негізі страшно ғой өйткені менде уақыт жоқ стильді бере алып отырамын стильді өздерің білесіңдер ғой так кеттік онда нені запускать етейік қалай запускать етуші едік json сервер портты өзгертеміз иә любой басқа порт любой емес кішігірім байқау керек порттар да занят болуы мүмкін басқа в деген неме watch деген сөз былай жазуға болады ұзыны былай қысқасы былай да watch деген қай файлға қарап тұрады как базаның секілді бір файлға қарап тұрады соны айтамыз иә неге кір дата деген папкаға кір ішінде жаңағы db .json дейміз осыған қарайды енді қарандар мына жерде бүйтіп жазады менде категориясы қосқаннан кейін мынандай не береді да деп па слэш goods дейді и слэш категориясы дейді уже астында көріне ма көрінбей тұр иә түсіре алмаймын короче слэш гуд слэш категори енді бүйтіп неге кірсеңдер уже категорияста көрінеді бүйтіп локал хост деп кірем екен иә категория десем уже категориястарды көрсетіп көрдіңдер ма категориясты тоже бүйтіп айдимен кіруге болады категорис слэш айди жазсаңдар чисто бір категория береді деген сияқты енді гудсқа кірсеңдер слэш гудс десеңдер жаңағы нелер шығады ғой бізде категория айдида шығады ғой бүйтуге болады кстати қазір көрсетейін сендерге чисто мына айдимен шығады ой елки ол сендерге вдруг керек болып қалады иә видеоға жазып тастайын бүйтіп істеуге болады народ қараңдар мына жерге жазып тастайын просто үлкен қылыпшы менде гудс десем не ғой иә енді бүйтсек болады гудс вопросительный знак категори айди именно полинің аты категори айди ғой осы прям полинің аты болу керек sd 23 десек қанша бізде біреу ғана ма не давайте 54 ладно sd 54 rt дейінші 54 категория айди тең бүйтсе чисто товарлар шығарады өйткені біз товар шығар деп тұрмыз ғой иә тек товарларды шығарады кімнің категория айди 54 rt болады ол json сервердің сондай несі бар иә осылай жұмыс істейді ал көрейік көрдіңдер ма чисто 54 rt шықты түсіндіңіздер ма или не етуге болады там кімнің сити алматы деп те істеп көруге болады иә қайтадан гусқа кіріп көрейінші бірдей бір зат та бар ма екен міне алматы екеу иә сити алматы екеу тұр ғой демек біз не істей аламыз гудсты тарт кімнің ситиі алматы түсініпатсыңдар ма вдруг керек болып қалады проектте чисто алматыларды тартады түсінікті ма демек записьтарды бір какой то полимен де тартуға болады как фильтр жасауға болады түсінікті ма все енді не істейміз енді осы категорияды қосып көрейік
типа біздің Goods плай жұмыс істеу керек енді қазір. Біз қазір Goods-қа кіргенде қалай істеуші едік? Нені запускать етейік? Терминалды. Не, қосылып тұр менде. JSON and npm start дейін. Қазір қосылсын. Яндекс браузер кім оқып қойды сендер ма? Типа. Яндекс браузер не істейсіңдер вообще типа? Не, не үшін Яндекс браузер жазып қойды? Қайта оқып қоймын? Бәрі кабинетте оқып қойды. Goods-қа кірейін. /goods. Так, cannot resolve React notification. React notification қондыр салып. Кеше көрсетедің ғой, үстіне шығады. Сонда табылмай тұр, онда ақтар салайын, давайте плюс. Уже көп не оқып кетті біраз бізде. Замечаете библиотекар? React. NPM install React Notificatio. Вообще, мне даже notification нужен курсет у гибер. Джу шахты не ваша минимальная библиотека, что? React-то, какая-то библиотека? React солью уже салгандан, дай? Бір какой-то ядро жасағанда басқаларын тарта бересіндер, бір библиотека іздей бересіндер деген ғой өздерінде. Мысалы біз даже роутер деген бар ғой, бір жерден бір жерге ауысу үшін. Соның өзін по идее React өзінде болу керек еді ғой. Но біз React роутер дом деп тартып отырмыз да ещё. Он плюстар, больше плюсы бар, чем минусы, мне кажется. Свобода береді так ше. А бітіп, помните, я кірсек ештеңке болмайды, бірақ create жасасақ жаңағы не шығады? Апдейт жасасақ та сондай болып тұрды, иә. Там бір нәрсе десек. Ана message state мен барғаннан кейін бүйтіп көрсетеді. Delete жасасақ тоже істейді. Delete-ті, кстати, кеше үлгермей қалдық қой видеоға. Бұл қалай болды, былай болды. Goods-қа кіргенде Goods-та жасадық иә, delete-ті. Былай жасадым мен, народ, кеше кім үлгермей қалғандар көруге. Мына кнопканы басқанда біз былай емес, сразу handle click деп жазғанда бәрін өшіріп тастапты да. Кеше былай емес, сразу хендл клик деп жазғанда бәрін өшіріп тастады и бізде запись болмай қалды DB.json, помните? Потом мен былай істедім, кнопканы басқанда мына функцияны шақырамыз, ол внутри мына функцияны шақырады. Мына функция не істейді? По ID-шке өшіреді бір товарды. Мына функцияға барайық, міне хендл клик. Ол не істейді? ID-ді, товардың ID-ні алады да, соны ана IP-дағы функцияны шақырады, delete good. Delete good не істейді? Кешегі айтқандай, access.delete деген метод арқылы ID берсең, соны өшіріп тастайды. Бірақ өшіріп тастағаннан кейін бізде проблема қандай болды? Update ету керек болды. Update үшін былай істейсіңдер. Либо JavaScript арқылы істегілерің келсе, window.location.reload функция шақырасыңдар. Мынау таза JavaScript-те былай жазамыз. Мынау React-тің темасы жаңағы Navigate. 0 деген жаңа айтқандай, отырған страницаңда просто update етіп береді. Иә, жаңарт. Соны жаңартсаң, уже өшкенің көрінеді де. Түсінді ғой, иә? Енді мен былай істегім келеді, народ. Все-таки мына жерде еще категорияларды көрсету керек. Дидар. Категорияларды көрсету керек, и астында товарларды көрсету керек. И категорияға басқанда сол категорияның товарын көрсету керек те. Түсінді ма? Бұрынғыдай біз істеуші едік қой. One to many связьді көрсету керек. Не істейміз ол үшін? Мынаны өзгерте берейін ба, или давайте мынаны өзгертпей қояйық. Или өзгерте берейік па? Өзгерте берейікші, ора берейік. Давайте осы жолы мен loader датамен істемейін. Біз loader датамен алшыдық қой бүкіл товарды. Осын басқа нәрсе көрсетейін. Location тұра берсін жарайды. Navigate тұра берсін. Тұра берсін. Use effect-та state керек па бізге? Керек шығар еді, тұра берсін жарайды. Мен loader мен істеген затты loader мен істеуші едім, народ, бамте? Бүкіл товарларды алып келуші едім, API-дан. Енді онда немен use effect мен істей салайық қазір. Loader мен істемей қояйық пока. Handle click-тан не істедім? Өшіру, иә? Өшіру тұра берсін, ладно, не мешает же. Енді мен былай істегім келіп отырмын. Мынау тұра берсін, if-ында тұра берсін керекпіз. Жаңағы loader-ды use effect-пен жасайық. Не үшін былай көрсеткім келіп отыр? Мен қазір не алу керек мына жерге? Не только товарларды, но и категорияларды алу керек. Мына жерде мен енді all goods is not defined дейді, немен деп тұр? А, all goods-ына жүрсіп сәдеге. Онда пока она не тесырек.
пока комментарий оқиық, потом ашамыз, иә. Мен енді былай істегім келіп отыр. А, товарлар жоқ. Мына жерде, короче, үстінде категория бар, да, көрсету керек бәрін. И товарлардың да бәрін көрсету керек. Басында. Басында. И категорияларды тарту керек, значит, API-дан и товарларды тарту керек. Қалай тартамыз? Сразу екі зат тарту керек. Оны былай тартасыңдар, в общем, народ. Синтаксисін қазір есіме түсіріп көрейін мен лучше. Есімде жоқ синтаксисі. Акшес мынандай заты бар екен, народ. Короче. А, бетейік. Axios, Axios мына жерде бар ма бізде? Axios-ты қосып салайыншы. Import. Axios from. Очередь тарта саламыз қазір. Или қазір ойланайын, или ан жақтан екеуді тартамын да, екеуін қайтара салайық па. Қазір, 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 енді қалай. Екеуін тартсақ, екеуін қабылдасақ болады, иә. Бит көрейікші онда, мына жерге Axios-ты шығармай ақ қояйық, Axios-ты чисто API-да жасай берейікші. Онда API-да бетейік қаранды. API-ға барайық. Тағы да ойланатын ғой, секунду. Қазір ойланып алайық, қалай жасағанымыз дұрыс болады. Бүйтіп жасасақ, народ, бізде екі зат бар ғой, иә? Мысалы мен бүйтіп істесем, бүкіл товарларды алатын менде не бар ғой уже, иә? Функция, иә? Мынау get all goods деген бар ғой, бәрі товарды алатын. И осындай тура функция жасасам, типа былай. Get all categories деген ше, категории, дұрыс па? И мына жерге просто get honey деймін, мына жерге goods емес, categories жасаймын, иә? Олай да болады ғой, по сути. Отдельно товарлар тартатын, отдельно категория тартатын, дұрыс па? И мынаны қалай шақыруға болар еді, былай шақыруға болар еді. Типа бір жерде, там use effect ма, бір жерде. API-дан, бізде API-дан не керек болады? Get all categories тартуға болады и get all goods тартуға болады, міне. И бит-бит істесе болады, например. Use effect-тің ішінде ма, бір жерде const all goods деп. Тең. Типа былай шақырыпшы, await мен ба, без разницы. Get all goods, мына жерге await, await деп жазу болмайды, бірақ await. Await деп жазу болмайды, ол үшін не істейсіңдер, мына жерге функция орабасына жаңағыдай const function тең. Типа былайша товарларды тартып алып, мына жерге асинхрон. Товарларды тартып алып, потом нелерді тартып алып, народ. All categories деп. Бола ма былай? По сути, get all. Get all. Былай болады ғой, по сути. Мынаның бірақ бір минусы бар. Мынаны тартып келмегенше, товарлар тартып келгенше, мынау күтеді да. Мынау мынаны күтеді. Сен бірінші бүкіл товарларды тартасың. Потом барып бүкіл категорияларды тартасың. Екеуі параллельно жасалмайды, екеуі бір бірін күтеді. Бір минусы бар. Они друг друга ждут. Оны көп күтіп қаласың деген сөз ғой. Екеуін параллельно тарта беруге болады ғой. Қайсы загрузится, соны көрсете беру деген секілді. Мынандай бір түр бар, но не совсем как бы правильно. Сол үшін былай істесек болады. Сол үшін былай істеп көрейік. Все-таки былай істеп көрейік. Мен ана алып тастайын, get all categories алып тастайын да. Мен бір функция құрайын осындай. Get goods and cast дейсі қысқа, иә, cast. Бүкіл товарлар мен категорияны тартатын бір функция берейін. Иә, осылай істеп көрейікші, не болса да, иә. Оны істейді, ол былай істейді, народ. Былай істеуге болады, қараңдар. Axios get емес, get-тің орнына all деген нәрсе бар. Ол дегенмен, демек сен бірнеше запрос жасайсың. Біз get пен тек бір запрос жасадық қой. Иә? Ол мен сен бірнеше запрос жасаласың сразу параллельно, параллельно. Бірақ олға бүйтіп массив беру керек. Бүйтесің де массив бересің. Сонсын мен народ разысын. Ол деп массив бересің де, что там беру дұрыс болды ма? Кет. Қалды ма? А. Так, мен нәжіне тұлайын. Міне, народ бітесіңдер. Axios all деп аласында массив ашасын деген, өйткені сен бірнеше запрос жасаған келеді. Бір запросың былай кетеді. Axios.get деп бір запрос жасаласың былай. Былай.
запятой дейсің да access.get деп тағы бір запрос саласың. Басысын болады. Мына жерге біріншісі good, біріншісі давайте категория салсын. Екіншісі good салсын. Мына жерге бірақ сен екі запрос жасаватсың ғой параллельно. Түсінесің ба? Екі запрос жасағанмен саған екі ответ келеді, сол үшін сен екі ответ қабылдау керексің. То есть массив ретінде келеді ответ. Мысалы, response-ты көре салашы. Іштеңге қайтармай тұрып или қайтарсақ та консоль лог дейді да. Response-ты көрейік не қайтарады екен. Маған синтаксин түсініватсыңдар ма? Access all дегенде, демек мен бірнеше запрос жасаймын и за через запятую үтір арқылы бірнеше запрос жасаймын болады. Сразу и категория параллельно и параллельно good. Бір-бірін күтпейді, екі запрос сразу кетеді. Асинхронно кетеді. Осыған бірақ қайтарады неме? Массив қайтарады. Неге? Бірінші ответін былай қайтарады саған. Массив қайтарады. Бірінші запростан келген объекті мынаған береді, мынаған береді. Запятой дейді да. Екінші запростан келген ответті мына жерге береді. Сол үшін саған массив ретінде қайтарады. Соны сіздерге көрсетейін деп отыр. Түсінесіздер ма? Екі запрос болғаннан кейін массив ретінде қайтарады. Респонсты көрейік. Мынаны шақырайық бір жерден. Гудсын шақырсақ пока. Бәрін өшіп сияқты мынаны алайық. Дидар неме ой қызық болып отыр ғой деймін. Get goods and cast-ты шақырсақ мына жерден. Енді функция қарасақ. Асинхронный. Просто шақырайықта не берейік, ештеңке бермейміз, осылай шақыра саламыз, get good. Шақыр просто көрейік не болатын, ша. Goods-қа кірейік енді. Ctrl-J дейік. Мен goods-ты өзгертіп жатырмын ғой атаке. Неге шақыр... А, ана шақыру керек мына, функцияны шақыра салу керек соның ішінде. Осылай, міне қараңдар. Көріне ма? Массив келіп тұрған. Ашам қаранда бірінші массив, нөлінші массив. Датаның ішінде не бар? Категориялар бар, е? Көрсің ба? Массив келіп тұр, екі объект ішінде. Екінші массивте не бар? Датаның ішінде товарлар бар. Түсінді ма? Үш запрос, төрт запрос жасай берсеңдер болады, мен екі ақ запрос жасадым. Түсінді ма? Екі запрос жасағандардың, народ, точно айтыңдар. Екі запрос жасап тұрғаннан кейін бірінші запростың ответі мынаған түседі, массивтің ішінде бірінші нөлінші элемент болып түседі. Екінші запростың ответі сол массивтің ішінде бірінші элемент болып түседі. Демек маған екі ответ келеді ғой. Естідің ба? Екі ответ келсе мен респонсқа емес, сразу екі ответ бүйтіп қабылдай аламын, қараңдар. Бүйтіп аламын да, бүйтіп аламын. Массивтің ішінен, помните, жыртып алуға болады массивтің ішінен. Объектің ішінен де алуға болады ғой, жаңағы парамс деген секілді. Массивтің ішінен де алуға болады, но неде түсіндіргем. UState-те түсіндіргем, UState түсіндіргенде. UState сіздерге бір объект, бір айнымалы қайтарады и функция қайтарады деген массивтің ішінде. Соны алып алу үшін біз scope-мен жазушы едік const. Помните, мына жерде міне. Мына жерде айтқанмын сендерге. Міне мына жерде. UState сендерге қайтарады дедім. Бірінші массив қайтарады па? Бірінші айнымалы қайтарады, какой-то бір сан ба, бір нәрсе қайтарады, потом бір функция қайтарады дедім. Естеріңде ма? Массив ретінде қайтарады. Сол үшін сен мына санды сразу мынаған қабылдап аласың, мына функцияны мынаған қабылдап аласың деп айтадым ғой. Сол қабылдау үшін бүйтіп істеу керек деп едім. Естеріңде ма? Сол тема ғой мына жерде. Мына жерде саған не қайтарып жатыр? Массив қайтарып жатыр ғой. Біріншісін, скажем, давайте бүйтейік. Респонс бір дей салайық. Респонс бір дейік. Запятой екіншісін респонс екі деп қалды. Или бүйтейік мына жерге. Cat stick, мына жерге good stick. Бірінші категория жасап тұрмыз запросын. Оның ответі мынаған келеді, cat-қа. Мынаның ответі мынаған келеді, дұрыс па? И не қайтарсақ болады енді? Response.data емес, не қайтарсақ болады? Давайте тоже массив қайтарайық. Массивтің ішіне бірінші категория салайық, екінші goods-қа салайық. Осылай қайтара аламыз ба? Екі айнымалы массивке салып қайтарып жатырмыз. Хотите массив емес, хотите объект қылып салсаңдар болады, былай. Уже от вас зависит. Объектің ішіне екі айнымалыға лақтырып нетіп отырмын. Давайте массив дұрыс болатын зерк мына жерде все-таки. Дұрыс па? И не просто cats, народ. Cats точка не? Дата. Өйткені жаңа көріндер ғой, датаның ішінде тұр. Датаның ішінде ғана массив тұр. Жаңа консоль лог жасадым ғой. Мына жерде көрсеттім ғой. Ема. Мынаны айтам. Өшіп тастадым мен ананы, не болды? Өшіріп тастадым ғой деймін, гудста иә. Жоқ, шақырып тұрмын ғой, неге істемейді? А, мен вот здесь что-то, мына жерде что-то өзгертіп тастадым иә. А, иә. Мысалы міне кастты қарай салайық, қашық келіп. Кастты қарай салайық, народ. К
кәтістің өзіне напрямой тұрмайды, оның үшін ашу керек, не істеу керек, датаға кіру керек, датаның ішінде тұрады массив. Сол үшін ғой, сол үшін мен қайтарғанда кәтіс точка дата қайтарам, категорияның массивін қайтарам и goods точка дата қайтарам. Ой, точка дата. Все. Демек сен на функцияны қайтарсаң, на функцияны шақырсаң, саған массив келеді. Массивтің ішінде бірінші категориялардың массивін қайтады, оны содан кейін екінші товарлардың массивін қайтады. Есіз? А шақырайық онда. Шақырдық уже, goods-қа шақырдық. Шақырдық. Мына жерге функцияны дұрыс деп салайықшы. Get goods and get all data, all data дейсің, значит, бүкіл данные дало, иә? Соны біз шақырасыз. Мынау не қайтарады бізге, мына функция? А мына жерге қайтарады ғой, иә? Не қайтарады? Const. Тоже бүйтіп қабылдап алайық. Cats goods деп қабылдап алайық. Сосын ма? Await, иә? Мына функция саған жаңағыдай екі зат қайтарады. Біріншісін категорияға, goods-қа жазамыз, инистейміз. Бізге state керек енді. Давайте енді мына екеуін state-та сақтайық, категория мен товарлар. Сосын ма, state-та сақтайық. Товарлар, категориялар. Бізде болады ба? Категория болады. Ема кішігірім қиын болып жатыр ма? Асықпай істеу керек па? Түсіну қиын болып жатқан жоқ па? Сұрап жатырмындар, түсіну қиын болып жатса. Категория басында пустой болсын. Дұрыс па? Абитик. Категория. И тура система болсын, не? Товарлар болсын. И гос болсын. Дұрыс па? И мен не істеймін? Мына екі стейтқа не сақтаймын? Мына екеуін алғым ғой, сразу стейтқа сақтай салмайды. Мына жерде сұрақ бар ма? Мына функция шақырып тұрмын ғой, get all data. Ол не істейді, ол функция? Сразу категория мен товарларды алып келеді. Сол алып келгенде мен оларды сақтап алып, set категория, set goods деп state-қа сақтап қоямын өзіге. Иә, state-қа сақтағаннан кейін менде goods бар ғой бұрынғы. Демек мен оны көрсете аламын, иә? Ол goods емес, мен не болады енді? Просто goods болады мына жерде. Дұрыс па? State-тің ішінде goods, иә? Сонымен жүгіремін де каждый товарды көрсетемін, ол енді істеу керек. Істеп тұр ма? Істеп тұр, иә? Мынау просто ана неден қалып қалған не ғой? Міне. Істеп тұр ғой, иә? Міне. Бұрынғыдай істеп тұр, дұрыс па? Енді категорияны көрсету керек, не істеймін? Тура осындай примерно теманы аламын да. Категорияның үстіне көрсету керек, бір жерге. Бүйте салшы. Мына жерге HR бере сал. Тура осындай темамен категорияны көрсетейік. Бірақ прям тура осындай емес, не істейміз? Ана delete дегендерді алып тастайық, категорияны өшірмейміз ғой біз. Категорияны өшірмейміз. Категорияға баратынды қазір жасаймыз, осылай тұра берсін. Пока линк тұра берсін. Ана жерге категористик. Каждый категориямен жүгіреміз де, көрсетеміз, дұрыс па? Категорияның ID-ін бере салайық тоже, не, div-тің несіне. О, неге мәп жасалмайды тұр категориясы? А мынау лишний болып кетті. Вот енді, дұрыс. Категориясымен жүгіреміз, каждый категорияның ID-ін береміз, мына жерге линкті потом дұрыстаймыз, пока керек жоқ, линк просто категория, мына жерге бүйте салайық, потом дұрыстаймыз. Просто тексерейік, категориялар шықты ма шыққан жоқ па. Good is not defined. Қай жерде good тұр, мына жерде бір жерде good тұр ма? Не дейді? Good is not defined, та-та-та-та-та-та, array map. Қай жерде тұр? Жоқ, ол жерде дұрыс қой, ол жерде good пен жүгіреміз. Ол жерде дұрыс, good ID бәрі дұрыс қой жерде. Мына жерде немен, ағын ұрсып тұр ма не жерде? Мен пока линк тапса, соған ұрсып тұр ма екен? Мен соған ұрсып тұр екен ғой, жерде ондай ссылка жоқ деп. Міне енді қараңдар. Ебай, категориялар көрсетпей қалған ба? Так, так, так. Жоқ, мынаны өшіріп тастадық қой, сол үшін көрсетпей. Давай, мынаны қосайын қайтадан. Мына жерге линк пока ешқайда бермей қояйын, пока пустота дей салайын, иә? Осы. Катнейм көрсету керек болып тұр ғой. Көрдің ба? Иә? Енді дұрыс та әдемілісің, мына категорияны көрсетті. Енді бізге не істеу керек? Категория басқанда осы категорияның ғана товарлары көріну керек деп мына жерде. Түсінесің ба? Yes, yes. Типа категория басқанда сол категорияның товарларын көрсету керек.
Пока істемейді ол, мінекі, қайда істемейді. Оң қалай істейміз? Мына жерге дейін түсіндіңдер ма? Мына жерге дейін істегенім да. Мына функция, ең ауыры мына функцияны арады, API деген. Мына функцияны түсіндіріп қалай жұмыс істейтін. Сразу екі зат тартып келеді. Сразу екі зат тартып келеді. Түсінді ма? Екі зат тартып келеді, маған қайтарады, мен оны істеймін, екі затты аламын. Сендер что-то это түсінбей отқан секілдісіңдер да, түсінбей отқан ол жаман емес та, но сұрау керек та. Түсінесіңдер ма? Сұрау керек та, а потом маған әңгіме болмау керек защита кезінде. Сол жерде түсінбей керек деген тема. Қас сұрау керек сол үшін. Видеоға как раз сұрау болу керек. Видеоны көріп отқан балалар сұрай алмайды та. Сендер де содан кейін сендерге ренжиді. Неге сұрамады осындай сұрақ? Очевидно сұрақ қойды. А Дидар? Дидар ол көп нәрсе түсінбей отыр, кеше болған жоқ. Айна, түсінді ма? Неужели? Вообще сразу же. Ерасыл, Әсет. Әсет, сіз сұрақтан черный поезд сол бір кішігін сұрап сұрап. Аружан, Әсем, Диас. Анжақтала, тыңда отырмағандарды сұрақ бар ма? Кім Самал? Кім шы? Рамазан сұрақ жоқ па? Точно? Потом маған ренжі мендер. Қарш, онда былай істейміз. Категориспен кіргенде, ана тема бар ғой. Бүйтіп істейік нұры. Қазір ойлана. Во-первых, категориспен кіргенде бізге бір ссылка не керек е? Линк керек е? Оны қалай жасақ болады? Бүйтіп жазақ. А, бүйтіп жазақ, бүйтіп жазақ. Бит жасай бұл. Индекстан бастар. Қанша уақыт бар менде? 20 минутте бар ма? Үлгереміз бүген. Пастараймыз. Пастараймыз. Бидик. Давайте бидик. Менде бұрынғы гудсым бар ғой, мына гудсым. Бұрынғы гудсым бар ғой, соны бит өзгертем қараңдар. Слэш дейм. Кат слэш емес. Слэш пе? Жоқ, слэш емес. Не бері саш, слэшпен ұра берейге, я слэшпен ұра берейге. Берек, слэш дейк, бір cut ID деп берейк. Помните, мына не секілді? Параметр секілді. Но приколғанда бит жазсаңдар, абзайтын ID жазу керек. Бит жазсаңдар, слэш goods деп жай жазалмайсыңдар. Мен слэш goods деп ұш кірсеңдер істемейді, онда URL-кі жоқ. Онда URL-кі жоқ. Абзайтын ID беру керек. ID де абзайтын емес. Не абзайтыны ғыл үшін биті вопросыңызына қоясыңдар. Ол не деген сөз? Мына параметр келу мүмкін, келмеуі де мүмкін деген сөз. Келмесе, ничего страшного, онда просто slash goods болады. Келсе, онда сен осы cut ID-ді аласында бірінші істей аласың параметрді. Сонсыздар ма? Демек, мына жерге вопросыңды қоймасаң, бұл обязательно ID беру керексің. Қойсаң, онда не обязательно деген сөз. Е? Может быть, может не быть. Қойсаң, енді қарандар, goods-та істей беру керек. Істемей тұр неге? Ну-ка, сақтаймыз. А, мына темамен не тұр ғой, мына темамен ұрысып тұр, е? Давайте жазып сайық, потом көреміз. Пока жазып сайық. Cut ID-ді давайте қабылдайық, менеджерге ID берсем. А, битсекші. Лучше биту керек секілді, е? Ойланайшы, мен неге белай қалды? Пайдем, мынау мен мынау дұрыс, е? Мынау мен мынау бір-бірінен кеме қалды, е? Оны бейді сайық, тағы бірнәрсе қоссақ нәжеге. Категорий деп, бірнәрсе деп қоссақ, категорий деп, потом cut ID қоссақ. Нағанда ма? Жоқ, олай, олай. Мынау, наоборот, қалсын. Мынау қалсын, бір гудты көрсетін қалсын, наған категориямен. Мынау былай істеген дұрыс болды. Гудсты категориямен көрсетеміз деп, cut ID береміз, осылай дұрыс. Мына жерде тоже вопросын тұрғанымен бермесең болады, берсең болады. Енді бүйтіп көрейікші, просто категория дұрыс қойып көрейік. Просто goods категория десем, бәрі шығу керек, е? Тоже не хочет. Мен ID деп ойлап тұр, айта, next under pass category is not valid. Мынаны child ретінде ұрсып тұр ғой бізге.
мынаның баласы болғаннан кейін сен бүйтіп кетіп қалмайсың дейді да басқа путьқа. Түсініватсыңдар ма? Все таки отдельно істеу керек мынандайды. Мынандайды отдельно істеу керек болып отыр категориямен істеу үшін. Онда мынау қалсын, маған тиіспей қояйық. Маған қалсын, маған тиіспей қояйық. Қарашы, неудобно. Басынан бастап бүйтіп жазып кеткенімізді. Сен балаң болса дейді, балаң болса. Балаңның юрелкісі, типа мына юрелка и плюс балаңкі болу керек. Мына юрелка балаңнан өзгеше болмау керек, мынау категория секілді нәрсе болып кетпеу керек. Мынау категория болса, онда балаңда да бүйтіп категория деп болу керек та мына жерде. Категория бір нәрсе и плюс бір нәрсе болу керек. Типа балаңды, балаңның юрелі, сенің юрелің плюс бір нәрсе болу керек дейсіз. Түсінесің ба, солай орысып тұр. Сондай правила бар, оны я не учил. Просто нені көрсеттім деп айтыр да. Давайте все-таки онда басқа шықсақ, уақыт жоқ пока что. Или нан бала емес, бүйтіп отдельно қоя салайын, самый хороший жинь. Пока что, е? Пока что сөйтіп қоя салайық. Или, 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 или. Жоқ, все-таки отдельно, отдельно алсақ, бүйтесі. Лоудер керек емес, как раз маған мына жерде. Бүйтіп ашайын да, мына жерге жаба салайын. Запятой дейік. Бүйтейік. Goods. Категория деймін да, мына жерге жаңағыдай катай дей бере салайын. Чисто көрсету үшін народ. Мына жерге тоже гудсқа бара берсін. Ну-ка көрейік енді. Тоже гудсқа бара берсін. Не, осы. Не болыватыр? Не. Раз дұрыстаймыз ғой. 404 not found. Хотелось. Қазір перезагрузим, но не істемейді. Хотя ол да көмек түспеуі мүмкін. Дұрыс қой мен жазғаным е? Бір ID берсең ғана ұстап қалам. Ну-ка бір ID беріп көрейік, өтірік. Иә, бір ID берсең істейді екен, ID бермесең істемейді тұр неге? Ой, ёлки-палки. Айтсаңдаршы, сөйтіп қойсаң. Енді көрейік. Просто категория десем барады, көріңдер ә, инстеп тұр. Goods категория десем барады, бүйтіп слэш бір URL өтірік ID жазсам, онда ID жоқ болғаннан кейін айтып барып тұр, в общем. Нормально, инстеп тұр. Типа, біз басында былай бастап кеттік та, по идее, былай да көрсетейін деген ғой бір вариантым. Енді қараңдар, біз мына категория ID бермесек болады, берсек болады. Соны каким-то образом бізге нету керек, түсіну керек. Когда келіп тұр бізге cut ID, когда келмейді. Қалай түсінеміз оны? Вообще, қалай алып шығадық біз cut ID-ді? Goods-ның ішінен? Use params естілді ме? Use params оны қай библиотекада? Реактор аутерде жатыр, реактор аутер қайда бізде? Мен жасы реактор аутер қол... А, мен қорады екен. Use params қосам. Params қосам. Ой, парамс. Use params арқылы біз не істеуші едік? Мына жерін тартып аламыз, е, нені? Параметрлерді. Комс. Params. Тең. Use params. Естілді ме? Консоллықпен көрсетсін, чтобы сендер көрдіңдер. Парамсты көрсетейін. Типа кеп отқан, кемей отқан көрсетейін да. Міне қараңдар. Қазір просто слэш категория десем, слэш гуд, слэш категория, параметр жазбаймын ешқандай. Онда пустой объект келеді. Парамста ештеңке жоқ, көрдіңіз ба? А егер бүйтіп жазсам, слэш cut ID тең, там бір нәрсе деп жазсам, сол не келеді? Міне параметр келіп тұр, көрдіңіздер ма? Иә? Поэтому можно определить, иә, онда бар ма жоқ па. Онда қалай істейміз, бүйтіп істейміз. Мына use effect-те, который шақырылады, иә, басында шақырылатын затта, бүйтіп істесек болады. Бүйтейік, егер парамыздың ішінде не болса, cut ID болса, түсінесіңдер ма? Болса не істейміз, болмаса не істейміз деген. Оны давайте даже қысқа жазсақ болады. Мен что-то қатты нетіп жүрмін бар ғой. Шатастырып жүрмін, өз өзімді шатастырып жүрмін. Қатты шатастырып жүрмін өз өзімді, блин, зря. Мен нана зря вынес бар ғой сыртқа. А, дұрыс, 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 қараңдар, бейдем, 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 қараңдар. Let URL дейм, тең дейм, қараңдар. Let URL тең. Cut ID, қазір мен айтам, мен сөтеке. Дұрыс, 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 четко. Бейдем, URL тең, cut ID бар болса не істейм, бар болмаса не істеймін. Мына тема білесіңдер ма? Мынау тру болса, cut ID бар болса не істеймін, мына жерге жазамын, жоқ болса не істеймін. Бар болса URL мынандай болады қараңдар. URL-ка біз қайдан аламыз? HTTP
бәрін жүзу керек болсай. Қойш, бәрін жүзу керек, емай. Localhost 4000, дұрыс па? Slash не болды бізде? Goods-ты аламыз. Бар болса, goods-ты бір cut ID-мен алу керек, е? Cut ID тең, не дейміз? Cut ID бізде қалай болады? Category ID. Cut ID деген ол, мынаның несі ғой? Еуролқан несі ғой? А бізге JSON серверге қандай запрос жасау керек естерінде ма? JSON сервер ол как кейс сөйтіп алады мысалы мына жерде категория ID деп тұр ма, солай жазу керек именно goods-тың ішінде, түсінесіздер ма? Сол үшін запрос қосып жазып жатырмын. Категория ID тең неменеге болады? Тең сен таңдаған категория ID-ға тең болады, түсінесіздер ма? Мына жерде қат түсіндірем, плюс мына жерге былай. Демек маған категория ID келіп тұрса, параметрмен категория ID келіп тұрса, мен товарларды именно сол категория ID-мен ғана тартам, сол категорияға жататын товарларды ғана тартам. Сосын ма? Аге кемей тұрса, кемей тұрса не дейм? Кемей тұрса, бүкіл товарларды тартам просто. Сосын ма мына жерде? Cut ID деген URL-ка кеп тұрса, маған категория ID беріп тұрса URL-када, онда по категории тартам товарларды. Товарларды по категории тартам, дан, со, берілген категория. А кемей тұрса, просто бүкіл товар тартам. Сосын ма? Түсінікті ма? Ена URL-ды қайда берем, давайте бетейк, мына функцияға берейк. Жаңа API-дағы функцияға берейік мына URL-ны. Ол URL-ны алады да не істейді? Мына функцияға барайық. Мына жерге енді URL-ны алайын, дұрыс па? Ол URL-ны не істеймін мен? Мына жерге қойын. Goods-тың мен жаңа до этого бүкіл goods тартып отырмын ғой, енді иногда бүкіл goods тартамын, иногда по категории тартамын. Сосын ма? Именно goods-ты категория всегда тарта беремін мен. Категорияны всегда тарта беремін. Мынаны алып тастайыншы, мынау лишний мешает. Категористы всегда бәрін тарта берем, а гудсты иногда бәрін иногда по категории тартам. Түсінесіңдер ма? Түсінбейсіңдер ма? Ана рад. Надеюсь, түсінікті. Өзім шошып кеттім ғой, болмай ма болмай. Ал давайте көрейік, істей ма істемей мынау. Білмеймін істей ма істемей ма, көрейік не болса да. Давайте бүйтіп полнет көрсетейін. Я пока бәрін көрсетеді. Политикаға бас, мынаны линктерді жасау керек ғой, мына линктерге қайын жасаймыз. Категориям жүгіріп келе жатқанда линк жасау керек, қалай істейміз? Слэш қалай дейміз? Бізде қалай болды? Goods categories. Goods category слэш не дейм? Cut ID тең не дейм? Плюс мына cut ID, дұрыс па? Каждый категория ссылкасы болу керек. Енді көрейік. Міне бәрін көрсетеді ғой, төрт товарды да, иә? Спортқа басам. Тыңдамай тұр, иә? Қара қара қара, смысл қара. Cut ID тең FD 34 деп тұр, былай кірсем мәса. Тағы да көрейік, в чем дело енді. Народ осылай да қызық, нелермен исправлять етіп отыр ошибкаларды. APGS good category ID равно cut ID де кетіп тұр. Қараңдаршы, категория ID болып кетіп неге? Біз не, ссылкасын дұрыс жазып отырмыз. А, get запрос, goods, категория ID, тең cut ID болып кетіпті, нефтен оны. А, елкен ол, былай екен ол, е, осылай да ол, дұрыс па? Осылай да ол, е? Қайттан көрекші. А мен чөтті бір нәрсені шатасы тұрды. Обратно кіргіш. Тоқта, тоқта, тоқта. А, жоқ жоқ, народ, мынандай тема. URL-ка біз goods-ты шақырғанда, я, мынау дұрыс, я, мынау дұрыс. Қайсын айтып отырсың? Мен бірнәрсе көрмей тұрмын ғой деймін, иә? API-ға ма? Жоқ, неге? Вообще сайтқа. Иә. Обычный бит. Ой, ёки. Жоқ, сұрақ тұр, мен бір нәрсе шатастырмын қазір, давай түсінейік. Жоқ, мынау дұрыс келіп тұр, иә? Категория слэш cut ID келіп тұр, дұрыс па? Оны біз ұстап тұрмыз, иә, мына жерден парамызға ұстап тұрмыз, дұрыс па? Парамызды көрсек болады, иә, бірақ оны ұстап тұрмыз вроде. И URL-ны аламызда парамыз ішіне cut ID ұстап тұрмыз вроде, иә. URL-ны беріп жатыр. Менде URL-ка дұрыс болмай жатыр, мен түсінгенім. Ну-ка.
Жоқ, екеуі бір зат қой, неге? Они категория 1-7 болып кетіп. Аяқта біз кат айзи деп жазғашы. Дұрыс қой, неге баратын мен ішінде категория айзи деп ашқан ота біттен ішінде. Тұр кат деп көрек. Жоқ, біз JSON серверға былай запрос жасау керекпіз, категория айзи деп жазу керекпіз. Ал өзімізде мына URL-када, мына URL-када кат айзи болу керек. Пойдем, дұрыс секілді. Қазір мен түсінемін неге, басым істемей тұр шүйді, давайте. Не говорим, вистью не гайд целом группа. Юролка на мен, консоль же снэч, крик ж не водка. Юролку на мой турма вообще, килеватам, киметам. Бронес, бриже, да шатас тур на мен, хайзер тусу митам, давайте крик. Юрел, HTTP local host, турспа, тверд мугут скептур азер. Неге олай кеп тұр, мынау неге не келмей тұр? А, неге гуд сұраған көрініс қой? Бүйтіп бассамшы. ID істелмей қалса деген. Сонда неден шатыс кеп тұр ғой ма, егер жолқа жүретін деген. Так, парамс. Юз парамс, е? Парамс дұрыс па? Жеге парамс деп көй көрсетейік консоль болып. Бір жерде чөте опускайым, да, біз парамысты. Парамыс кеме түр неге, мен әжі кат айди деп жазып тұрсам, да? Иткен слэш болу керек, е? Мен әжде слэш болу керек, потому что. Ну, слэш тұр. Қай жерде слэш болу керек? Мен әжде слэш болу керек, кстати, е. Сонда келеді, е? Слэш десек, енді келу керек. Келді, е, енді кат айди келді, дұрыс па? Неге кат айди тең кат айди болып тұр, түсінбей тұрған сон. Аааа. Категория деп, нәжеге туп айди бүршет қой. Ой, епті. Бұлай қой, е. Енді дұрыс кеп тұр, е. Кат айди, айди ғат тең, дұрыс ба? Категория деп, е, осы айды істеу керек. Знаешь, бізге ссылқыны бұлай істеу керек. Ой, елки, балки. Басым істеме тұрған. Демек, бізге ссылқыны, линкті. Бұлай істеме керек. Слэш істеу керек, слэш істеу керек, кат айди беру керек. Ол адно. Но енді неге ашып шығып тұр, давайте еще раз. Енді get запрос болмай тұр дұрыс. Get запроста goods, категория айди равно дұрыс па идея, е? Мынан запрос даже копирдет көрек. Steam екен. А, на жерде уже вопросительный угрик. О, бен что-то стоп, наоборот, стоял там угрик, в общем. На жерде вопросительный угрик. Вот. На жерде вопросительный угрик, дурс. Короче, юролка да? На юролка да гарандар. Ен сунуми. Мы на жерде, наоборот, вопросительный угрик. О, джесон прикол, не сусун дай. Гудста, по категории тартам не вопросительный угрик. А мы на жерде, бізде, реакта ссылка ретный угрик. На жерде. На жерде слэш по угрик, ты просто катайди по угрик, а на жерде вопросительный угрик. Енді көрек. Надо, мында товар жоқ, музыкада товар жоқ, спортқа керем. Бит көрек, лай істеу көрек қазір. Міне, енді істеп тұр, но единственный ғарандар. Битіп, спортқа басамда, сол ID-ді абонайт еткенде ғана шығады да. Политикаға басам сразу шықпайды, сол URL-ын абонайт етсем шығады. Неге өйткені use effect істемей тұр? Юз эффект тек бірінші басында ғана істейді, потом істемей тұр, андамында кірген. Сонда прикол қандай? Демек мына юз эффект тек бірақ рет істейді, потом сен басқа неге барсаң, басқа категория барсаң, қайтадан шақырылмай тұр, шақыру үшін істеу керек. Айтып едім ғой, мынандай зат бір нәрсе қойсаң, сол өзгергенде мынаны қайтадан шақырып тұрады деп. Жоқ. Бізде не өзгеріп тұр? Бізде басқа юрлқа барғанда не өзгеріп тұр? Біз бір категориядан басқа категория барамыз ғой, бізде не өзгереді? URL өзгереді. URL өзгергенде не өзгереді? Мына үшеуінен? Парамс өзгереді, еще локейшн өзгереді. Пойдем, парамс қой қой көріп, бірақ локейшн дұрыс болады. Локейшнның ішінде URL өзгереді ғой. Естеріне ма? Локейшнің URL-кін сақтайтын не ғой? Локейшн әрге беріп қойсақ, енді қарандар. UState локейшн типа өзгерсе, мынаны полностью шақыр дейміз тағы да. Полностью шақырғанда не болады? Ол қайттан базадан алып келеді данныйларды. Берілген категория мен данныйлар алып келеді. Түсінесің бе? Берілген URL категория.
берген категория мен густарды алып келеді, тағы да істейді. Демек мынаны тағы да запрос жасайды базаға. Алып тастайық енді көрейік. Ема мұшып кеттік қой. Давайте, короче, спортқа кіремін, политикаға кіремін. Музыкада түк жоқ, спортта біреу ғана қалған ба не? Просто категорияға кірсем, слэш гуд, слэш категория, бәрін көрсету керек. А неге біреу көрмей тұр, неге? Біреу Samsung, Xiaomi и болды. Неге көрмей тұр сонда? Жоқ, төрте оған әзерде. Жоқ, смысл что, төртіншісі көрмей тұр. СД 23, 54, 54, мұнаған нағын өшіп саптыз ғой. Нағында да неге кіріс қойш? СД-ға ойсақ, шай бірі. Екеу СД, екеу не болсыз. Ал енді көрек. Категория сен бәрі көрінеді, спорт десем екеу, политика демесем екеу, музыка жоқ. Әзір сұлтық. Ну, зато видеода күшті болады, шықылы отырасындар, қарап. Уақыт тұттымыз де? Білмеймін, түсіндір ма? Мына жерде мен неме шатасып кеттім? Бір жерде вопросительный қою керек. Смысл народ, давайте бір минутта айта салайын мына жерде. Смысл, что сен неге запрос жасайсың ғой? Народ, неге запрос жасайсың ғой? Категорияға мына JSON серверін запрос жасағанда мына жерде вопросительный болу керек. Мына жерде вопросительный тұру керек. Goods вопросительный категория деп болу керек. Ал біздің React-та мынандай URL видеоға істеп жатырмын просто. Біздің React-та просто вопросительный емес, слэш пен ID бере салу керек. Соны шатастырдық біраз. Осы деп. Я сен түсініп тұрмын. Видеоның жартысы не ғой? Ошибка іздеу болды, ничего себе.